Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін түріктердің ең ерекше миди баклавасының рецептін ұсынамын. Менің каналыма жазылып, қоңырауша белгісін басуды ұмытпаңыздар. Иншаллах, алдағы уақытта жаңа рецепттермен бөлісіп отырамын. Ыдысымызға жылы суды құйып, үстінен бір жұмыртқа жарып салып, сұйық май құйып, алдын ала ерітілген сары майымызды құйып, жақсылап араластыратын боламыз. Тоғыз пайыздық алма уксусын қолданамыз. Бір ас қасық алма уксусын қосамыз. Араластырып, кейін електен ұнымызды өткізіп, жұмсақ қамыр илейтін боламыз. Ұнды өте көп қолданбаған дұрыс. Қамырымыз қолға жабыспайтындай, бірақ өте жұмсақ болып шығуы керек. Ұнның жартысын салып болғаннан кейін, үстінен қопсытқыш қосамыз. Араластырып, кейін ұнның қалған жартысын саламыз. Ұнды аз-аздан салып көріңіздер, қамырыңыз қатты болып қалмасын. Осындай жұп-жұмсақ қамыр дайын болып шығады. Енді бетін целлофан пакетпен немесе пищевая пленкамен жауып, 20 минутқа қойып қоямыз. Ол уақытта начинкасын дайындаймыз. Салмасы жаңғақ болады. Өз қалауыңызша грек жаңғағы, жер жаңғақ, фисташка, осы жаңғақтардың бірін пайдалансаңыз болады. Менде мұнда грек жаңғағы, мен оқтаудың көмегімен ұсақтап алдым және сары майды құйып араластырдым. Дайын болған қамырымызды 5 бөлікке бөліп, бір-бірден жайып шығамыз. Ескеретін жағдай, мына жерде ұнды емес, жүгері крахмалын пайдаланамыз. Осылай жүгері крахмалын пайдалана отырып, қамырымызды өте жұқа етіп жаятын боламыз. Жүгері крахмалында өте көп мөлшерде қолданған дұрыс емес, себебі баклаваңызды бүгетін кезде ол бір-біріне жабыспай қалуы мүмкін. Қамырды барынша жұқа етіп жаюға тырысқаныңыз дұрыс. Және де баклаваны ораған кезде осы оқтаудан да жіңішке оқтау болса тіптен жақсы. Менде бұдан жіңішке оқтауым жоқ. Сол себепті осы оқтаумен орадым. Міне қамырдың жұқалығы. Қазір мен сіздерге астына жазуы бар дәптерді қойып көрсетемін. Осылай көрініп тұру қажет. Осылай ораған кезде жіңішке оқтауыңыз болғаны нұр үстіне нұр. Қамырды видеода көрсетілгендей ашып аламыз.
және алдын ала дайындап қойған салмамызды саламыз. Менде грек жаңғағы, сары май араластырылған. Видеода көрсетілгендей осылай бүгіп аламыз. Бетіне ерітілген сары майды молынан жағамыз. 2-3 қайтара айналдырып жағып шықтым. 180 градуста қызып тұрған пеште 20-25 градуста пісіріп аласыз. Әркімнің өзінің пеші әртүрлі пісіреді, сол себептен қызарғанша пісіріп алыңыздар. Пісіп жатқан уақытта сиропты дайындап аламыз. Су және қант және лимонның шырыны. Су 1 стакан су болса, 1 стакан суға 1 стакан қант бірге бір жүреді. Бетінен ыстықтай құйып, бетіне фисташка ұнтағын сеуіп шықсаңыздар болады. Әсемдік үшін өте дәмді болып шықты. Негізі 1 түн тұру керек. Біз 1 түн күтпедік, бірден жеп қойдық. Міндетті түрде жасап көріңіз. Ас болсын.